Венгрия билігі өзінің мигранттарға қарсы саясатымен бұрыннан танымал. Дегенмен нидерландық саясаткер Джудит Саргентинидің Европарламент алдындағы баяндамасы отқа май құйғандай болды. Ол өз сөзінде Венгрия билігін жерден алып жерге салды. Депутаттың айтуынша, елде конституция, сайлау және сот жүйесі дұрыс жұмыс істемейді. Сөз еркіндігі жоқ, азаматтық қоғамға қысым көрсетіліп келеді. Мұндай билігі бар ел Евроодақтың қағидаттарына сай келмейді. Бір сөзбен айтқанда, Венгрия Евроодақ құрылының негізгі қағидаттарын қатаң бұзып келеді. Бұған алдағы уақытта жол беруге болмайды. Таяқ жерге тасталды, дауыс беру басталды. Елді дүрліктірген мұндай баяндамадан соң Европарламент депутаттары Венгрияға қарсы санкция салуға кірісті. Бұл арқылы Будапештті дауыс беру құқығынан айырмақ. Сонымен 448 депутат Венгрия жазасын тартсын деді. Ал 197-сі бұл айыптың орынсыз екенін алға тартуда. 48 евродепутат сен тимесең мен тимен кебін киіп үнсіз қалды. Енді бұл жаза күшіне ену үшін Европа кеңесі дауыс беруі керек. Венгриялық саясаттанушы сияқты премьер-министр Виктор Орбан да Брюссель тарапының мұндай әрекетіне үйреніп қалған. Жалпы Евроодақ пен Венгрия арасындағы дау неден шықты десеңіз айта кетейін. 2015 жылы Венгрия билігі мигранттар ағынын тоқтату үшін Сербиямен арадағы шекараға 155 шақырымды құрайтын қоршау тұрғызады. Евроодаққа мүше елдердің бәрі Орбанның бұл әрекетін барып тұрған қатыгездік деп айыптайды. Соған қарамастан Орбан осы жылы стоп сорос заңын қабылдады. Жаңа венгерлік жүйе бойынша үкіметтік емес ұйымдар босқындарға көмек көрсетсе темір торға қамалады. Осылайша Венгрия билігі Евроодақтың көші-қон саясатына түбегейлі қарсылық танытты. Шындығын айтайық, сонда Венгрия халқы өз еліне босқындарды кіргізбеген үшін айыпты ма? Баяндамада айтылған жалған ақпарлар негізінде Евроодақ Венгрия халқын жазалай алмайды. Әр ел өзінің ішкі реформалар үшін өздері жауап береді. Заңсыз көші-қонды жою үшін өз шекарамызды мықтап күшейтетін боламыз. Венгрия өз құқығын қорғайды. Тіпті Евроодаққа қарсы шықса да елге босқындарды кіргізбейміз. Орбан өз дегеннен қайтар емес, ал евродепутаттар процеске білек сыбана кірісіп кетті. Кеңес қолдаса, Будапештке Евроодақтың келісіміндегі 7-ші бап бойынша айып тағылып, санкция салынады. Бұған дейін Европаның бірде-бір мемлекетіне мұндай жаза қолданылмаған. Осы орайда Венгрияның жақтастары да табыла кетті, тек Европарламентте ғана емес, әлеуметтік желілерде саясаткерлердің қызу пікірталасы жүріп жатыр. Варшава Венгрияны толығымен қолдайды. Еуроодақтың бұл әрекеті дұрыс емес. Кез келген Еуроодаққа мүше мемлекет өз елінде өзіне керек деген реформасын жүзеге асыра алады. Венгрия заңсыз көші-қонға тосқауыл қою арқылы дұрыс әрекет етіп отыр. Босқындардың барлығы соғыстан қашып келіп жатқан жоқ. Еуропалық парламент Венгрия халқын бұлай жазалай алмайды. Сол халықтың арқасында одақтың құрылғанын ұмытпаулары керек. Жақтастарынан бөлек Венгрияға қарсылығын ашық білдіріп жатқандар да бар. Европа кеңесі Будапештті дауыс беру құқығынан айырмаса, Ангела Меркельдің христиан демократиялық одағы өз бетінше Будапештті жазаламақ. Олар Европарламенттегі ең ауқымды Европалық ұлттық партия құрамынан Фидесті шығарып тастауды көздеп отыр. Қысқасы, әлемдік сарапшылардың айтуынша, Европадағы қазіргі мәселердің соңы Евроодақтың ыдырауына әкеліп соғуы мүмкін. Менде айтерге осы Әнуарбек, сөз тізгіні өзіңізде. Ал Жансұлу, Орбанның орында болғанда сіз не істер едіңіз? Енді оны мен шеше алмаймын, мен тек тілшімін, ол кісі саясаткер. Жақсы, рахмет.